Балалар, бүгінгі сабағымыз ерекше көңілді өтеді. Апай, бүгін күн өте керемет болып тұр. Иә, көктем келгенде мектеп те әдемі болады. Мен көктемде сабақ оқығанды жақсы көремін. Иә, көктемде оқу одан да қызық болады. Көктем бізге жаңа күш береді. Сол күшпен біз жақсы оқи аламыз. Сыныбымыз өте жарық болып тұр. Маған бұл сынып қатты ұнайды. Жарық сыныпта оқу жеңіл болады. Иә, көңіл күй де жақсы. Терезенің сыртында ағаштар жайқалып тұр. Көктем нағыз әдемі мезгіл. Қараңдаршы, дала қандай әдемі болып кеткен. Иә, көктемде бәрі жарқырап тұрады. Балалар, аздан соң қоңырау соғылады. Керемет, біз далаға шығамыз. Қоңырау Таза ауа қандай керемет. Көктемде ойнау өте көңілді. Мен өте қуаныштымын. Бұл жақсы. Балалардың қуанышы ең маңыздысы. Иә, апай, біз ұттымыз.